қазақстанда машина жасау көлемі бұйыл тағы 20% процентке артты бұл туралы қазақстан машина жасаушылар одағының оныншы форумында үкімет басшысы әлихан смайылов айтты саланы дамыту қолға алынғалы өндіріс көлемі 6 есеге өсіпті ішкі нарықты қамтумен қатар қазір өнімді экспортқа шығару бір жолға қойылған сыртқа 2 миллиард доллардың тауары сатылыпты мамандардың айтуынша негізі әлеуетіміз бұдан да жоғары жиында мемлекет пен бизнес өкілдері осы саланы дамытудың тың тәсілдерін табу бойынша пікір алысып бірқатар ұсыныстарды ортаға салды көлік демекші астанада машина жасау және металл өңдеушілердің халықаралық көрмесі өтіп жатыр атауына сай ұсынылған өнімнің түрі де сан алуан дайын көліктен бастап олардың бөлшектерін жасауға арналған қондырғылар үшді принтер лазерлік станоктар ұсынылған робототехника химия өнеркәсібі құрылыс индустриясындағы соңғы жетістіктерді де осы жерден көруге болады тау кен су мен жеңіл өнеркәсіп ағаш өңдеу саласындағы компаниялар өз, өз өнімдерін ұсынып жатыр шараға 17 елдің 242 компаниясы өз өнімдері мен технологияларын алып келді Алан отандық және шетелдік өндірушілер арасында әріптестікті дамытуға арналған әркім өзі қалаған өнім бойынша осындағы мамандармен кездесіп кеңесуіне келіссөз жасауына болады көрмеге қазірге дейін 4000 нан астам адам келді оның жұмысы ертең де жалғасады